Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгінгі біздің үйірме жұмысымыз табиғи сабын деп аталады. Яғни үйірме жұмысын бастамас бұрын бізге дайын сабын жасау үшін, мысалы мына сабынды жасау үшін бізге қандай жаңағы құрал-жабдықтар керегін мен түсіндіріп өтейін сіздерге. Дайын сабын жасау үшін бізге екі түрлі сабындық негіз қажет. Яғни бірі ақ сабындық негіз, біреуі түссіз сабындық негіз. Сабындық негізді біз таңдар кезде сабындық негізін өндіруші елге біз аса мән бергеніміз дұрыс. Өйткені, мысалы, түссіз сабындық негіз Қытай елінен шықса, ақ сабындық негіз Ресей елінен шықса, екеуін біріктірген кезде, сабын жасар кезде, екеуі бірікпей қалатын кезде тәжірибелер болып жатады. Сол себептен мен екеуінде ақ негізде, түссіз негізде бір өндіруші Ресей елінен алдық. Осы сабындық негізді ала отырып, біз онымен қоса біз өзіміз қалауымызша жаңағы сабын жасау үшін түстер қолданамыз. Яғни бізде мына жерде негізгі түстер жасыл, күлгін, көк және иістендіргіштер түрлі бізде жаңа эфир майлары бар, иә, біздің өзіміздің қалауымызша эфир майын қосуға болады. Және сабынның жаңағы қолды қатты жарып жібермеу үшін, жаңағы теріге кішкене ыңғайлы болу үшін бізде мынандай крем түрінде негіздер бар. Яғни бұл крем түріндегі негізді біз кішкене сабындық негізге қосып ертіп, және арнайы силикондық немесе мынандай пластмассалық формаға салғанда бізде мынандай дайын өнім шығады. Яғни біз енді кеттік, дайын өнімді қалай жасайтынын біз кішкене мен сіздерге түсіндіріп өтейін. Бізге үй жағдайында өзімізге қажетті мынандай күнделікті пайдаланып жүрген күрішкенін пайдалансақ болады. Яғни біз сабындық негізді мынау түсі ақ негізді біз бөліп аламыз, алдын ала бөліп алған соң жаңағы кружкаға салып, бізге міндетті түрде сабындық негізін еріп, өз жаңағы қалаған қалпымызға келтіру үшін бізге микротолқындық пеш қажет. Микротолқындық пешті ашамыз, сабындық негізді жаңағы біз күрішкемізге салдық, оны біз 30 секундқа қойып ертеміз. Міне балалар, біздің жаңағы микротолқындық пешке салған сабындық негізіміз дайын болды. Біз жаңағыдай қалаған түсімізді алу үшін біз бірінші түстендіргіш қосамыз. Осы сабындық ысып тұрған негізге міндетті түрде түстендіргішті қосып болған соң біз сабындық негіздің өткір иісін кішкене жою үшін, яғни кішкене бізге тартымды іс болу үшін бізде міндетті түрде арнайы иістендіргіштер бар. Сол иістендіргішті біз қосамыз. Мына жерде бізде лесные ягоды, яғни орман жаңа жидектері иістендіргіші бар. Сол иістендіргішті қоса отырып біз сабындық негізді жаңағы өзіміздің қалауымызша іс береміз, өзіміздің қалауымызша түс береміз де, мына арнайы пластмассалық формаға сабындық негізді құйып шығамыз. Міне сабындық негізді құйып болдық. Енді бізде жаңағы бұл бүкіл процестің соңы аяқталады. Яғни енді бізде кішкене күту қалды. Жаңағы бөлменің температурасына байланысты, мысалы күн ыстық кезде сәл ұзақтау күтуге тура келеді. Өйткені сабын толық кебу үшін бір 15 минут, 17, ары кетсе 20 минут уақыт керек. Құрметті балалар, жаңа біздің үйірме жұмысымыздың барысындағы сабындық негізі ерту, жаңағы оған өзінің арнайы түсті қосу, арнайы иістендіргіштерді қосу арқылы біз тура осындай сабын ала аламыз. Яғни бұл сабынның ерекшелігі үй жағдайында жасалады, тез әрі оңай, сосын жаңағы құрал жабдықтары егер тиімді қолжетімді бағада, былайша айтқанда, сосын бұл антиаллергендік, яғни қолдың терісіне өте ыңғайлы. Осындай формада біз кез келген формада, бұдан да басқа формада сабындар жасап аламыз. Яғни сабын жасау кезінде біз ең бастысы бізде сабындық негізбен және өзімізге қажетті түстер және иістендіргіштерден өзге біз қауіпсіздік техникалық ережелерді сақтауды ұмытпайық. Қош сау болыңыздар.